В этом выпуске. Yağmur başladı. Selam бытагидгала, кадрлы достар! Знаете, где мы находимся? Мы находимся в Урзянском районе. Короче, достар, мы приехали бында сплавка. Мен, короче, үйрендім Казанский қонақтарды әткелдім Бөрген райына сплавка. Чтобы алар прямо истері кеткен Бөргендің табиғатына. Типтегі, чтобы в обморок попадали. Потому что, біләхір что Башқұртстан славится өзінің хаттар матур табиғатымен. Кстати, достар, ошо Бурзянский районда сплавтар өтәбет инде. Обязательно келегез, потому что Бурзянский райондагы сплавтар просто славится шикарнейшими местами. Бындагы пещераларды күрһәгез, бындагы каяларды, таударды, урманды күрһәгез. Һездин хушыгыз китәсе. И, кстати, достар, Бурзянский район еще славится тем, что тут единственном районе выпускает уровень бортнический мед. Вот это дикие пчелы мед иштейт. Мен өзім көрген мед, на самом деле, көргім келе, конечно же, барғым келе. И еще достар, Бөрген района біләгізмі, былтыр ма, әлгі елмі әткелділер зубырдар. Санайтын, зубырдарды, короче, выводить иткандар, нейді, Белоруссияла выводить иткандар да, и бында келіп, неткандар енді, ебергендар на свободу. Алар мына ошу таудар арахында, бітек зубырдар, мұжғышы берудерді. Представляете ма, хаттақ мы күрегендерді, урсигендерді, уже тегі балалағандарды, вообще бында целый стадалар зубырдар юрейдер. Так что күргеге келеге бында. Итак, достар, вы готовы к моему мега крутому сплаву? Погнали! Я опускаю! Кушать, завтракать! Короче, достар, у нас сегодня на завтрак, представляете, уже опыттары бар повардардың бында сплавта жүрген бульон пішіріп қойғандар. Знаете, почему на завтрак бында бульон? Потому что надо хорошенько подкрепиться. Будем сплавляться. Блин, не өшті қоястық ма екеннен башы? Бұны тұра ба қоястық? Қоястыра ма? Блин, вот обидно былай. Ит алығы дай. Бұға қаш керек пе? Өзігінде қояш керек ме? Қояш керек енді хочке керек. Короче, баста от души ашаталар достар. Ертең сақ рассольник пішірілер, так что қайғырмағыз. О, бульон шабай. Мына достар, Захирдің басында даже домашний қаймақ бар. Бізге бір история сөйлеймін. Короче, былтыр біз физалиямен, мына какашный физалия рода. Былтыр физалиямен қаймақ ашадық. Әлдегім күстен өскеп келгеніне. Ашадықта мында бет катамаранда кетіп барып өсіп алып тұрады. Катамаранды туқта деп Захирді туқтатабыз. Туқтатабыз да урманға жүгіріп кетеміз. Әвек барада тағын Захирді туқтатабыз да тағын урманға жүгіріп кетеміз. Короче, яр бойы Бөргендің елға бойын біз удобрять деп сықтық. Физалиямен. Приятного аппетита всем. Слушай, болды ғой? Физалия вообще туда алмайды. Мен еще более-менее туда физалия. Туқтағыз. Көк-көкке аптырамaz, значит, билеуші әпет қаймақ ашылар. Физалия МС Баш, два посуда, представляете ма? Вот, у них семейный бизнес, сплав. МС Баш, короче, катамарандар качает, за организацию сплава отвечает, а Физалия отвечает за грязную посуду. Вот, представляете ма? Елғанан су алғанда, ирахаттанып ювада. Физалия повардың помощнигі, посудомойка. И по совместительству блогер и ирсы. Она вообще основная, если не, посудомойка. Молодец, үштен қорқмас керек, достар. Салам! Откуда приехали? Баймақтарынан баштары, білем. Қайда қарама шу баймақтарынан баштары. Қараудай. Офигеть, білем. Біз демекей моторкамен жүрейгіз. Моторкамен жүрейген нечестно. Вообще қарайлай, моторкамен. Кім моторкамен жүрейген баштары, білем. Офигеть, қарайлай. Может, Захир, давай біз тоже моторкамен кетейік. Короче, достар, мы уже все приготовились. Мына хәлі біздің екі катамаран боласа. Мына бір ауған, екіншігі автобустан
весь продуктларды тияник, ашарға тияник. И самое главное, достар, сплавта, не забудьте, мына, қара бұл менің стористарды воровать ете бірақ. Ну-ка, это мои сторисы. Короче, весь киімдерді осындай мусорный мешоктарға тияник, чтобы хуламасын үшін. И скоро уже начнем сплавляться. Единственное, короче, нейінде достар, ху бысырағырақ, потому что шаптырдап ямғырдар яудырып енді. А так на самом деле бұнда ху прямо вообще обалденно чистый. Мына шу ямғырдар яуып адырақ бысыратты енді. Ну это же нечестно моторкамен юрге, елға бойдап. Ну, какая разница? Алла сумат выляган, значит? Моторка. Конечно. Где у нас моторка? А баймақтарды удып кетер керек тағы. Чего олар бізде удып кеткенде? Кто не умеет купаться, плавать, по жилетик одеваем сразу, пока не отъехали. Потом никто головой не ныряет, самое первое, я говорю. Да, это нельзя вообще. Опасно. Ну, тогда сақтай, и то көрінмейлі ол, таштар, бүткенген. Бір-бірді қарап барады, просто кемдер может без головного убора, бархағын итірген, можно просто от солнца, грубо говоря, упасть и не заметить бұнда бысырақта. А весла надо алырға все-таки, да. Весла. Итак, Духтар, начинается наш мега крутой сплав. Yaşlık menen aralarda Mengege ödüp bara Ağı delinden gidip baram Yeşillikten ötüp baram Ekrinigine yeşilligimdin Yumğağın ötüp baram Kimdir yelley ақсахын? Инерге капова пещераға бар реплика. Мана ол. Келегет бесплатно көріп саған. Ой, ана үстінде ой, қарағыдай. Онда вообще-то если мәмірия бар. Үсін, что ли? Онда если мәмірия бар. Авария. Инем пошли. Ты ногой не ударилась? Нет, нормально. Ему давай катергенем! Мы куда причалили специально, чтобы Физалия могла пописить. Тегінде солай мында глубоко скорее. Мужиктар балық тұталар. Әлі 2 сағат өтті, еще бір балықтар тұтмағылар әлі. Ну, тұтырған маташалар. Именно параллельно күрәхетме, Захид дейді, катамаранды подкачивать дейді. Вообще бұл тегі как плавучий домик енді. Біздің бұнда ризықтар. Бұнда даже, кстати, хәлгі күрәхеті мұна қарал. Бұнда кукейдер алған бұл, бикмәктер. Мұна көрәдімі, бұнда рис. Мұна рис бар. Мұна гречка. Представляете, контейнердар бар. Ризық тұра. Мужиктар бұнда рахаттанып лимонад ісіп баралар. Вообще, шихановский лимонад от души енді. Есәлер, рахаттанар. Бұнда, короче, көрәдімі, весь бұнда катамаранда немегіне ю. Рахаттанып ашарға, ісіп бараға и наслаждаться природой. Просто обалденной природой. Честно айтканда, мен аптырайым қайғыр кішілер, сплавқа үйрімейді, онда-бұнда үйрімейді, тегелер мен аптырайым. Почему үйрімейді? Это же просто такое наслаждение. Үйдіп кетіп барағын. Табиғатмен шу қадар мақту, табиғатмен наслаждаться еді. Балғыз тұтақын, ашайын, есәғін, бұйтуші балақын. Мен ұрып састарым, өйіні түтәм, батырым пейсінем, нүққарда Короче, Духтар, скоро ждите МС Басман новый хит! Короче, Духтар, бұнда сплавта кетіп барғанда ұсынылмақ шешмелер, которые салдан суғалар, көп, Духтар, представляете ма? Это прямо леденящая вода, и таких ручейков очень много. Прикиньте, много балықтар сығала, именно она елғаға прямо түші, представляете ма? Мәкәлі, осы ішіме хауызхан, ангелама никогда дұрасына олмайды. Хинтігі бақыт айттың, әмін ауырым мұна әпек дауысы бітті. Значит, үсіне ғана хауызы.
Түбінге қарай тұрып есмейді. Қане селен? Үрге қарай есмейді. Үрге қарай. Айшайын? Короче, им Сибаш айтады, что если болғаудан қуысаң, ангинаман бір вақытта ауырмайсың. О, ледяной вообще! Қайдан сыға екен ол? Бұл шишме әбетай, сыға прямо мына ошу таудың астынан, мына онда тишек әбетай, и прямо шунан сыға ручеек. Айтам бет, шуны ғымақ ручеектар бұнда бірген райында нық куб, и они все впадают реку Белая. Одақ тұрма ауырып кетемін. Мына менің артығымда көріп қалдығым екен, жоқ екен шел. Аны ғымақ шелдар, таударда нық көп бүргенде, чешіктер, вообще нық көп енді. Ол чешік деп аталмай, на самом деле, ол атала мәмірге. Мәмірге это пещера енді. И на самом деле алар бүтәхілі действительно пещералар. Анда иніп кетен өте, онда лаздар бар, целый туннельдар бар. Айы мына бәлекеген Аудың башынан келіп сый бұла. Айы, прикиньте мына достар. Қошылы біткенім да, көп нема керек. Айы, вообще целый тоннель это именно. Захет мына ол как местный абориген боларақ, осы весь жешіктерді жүріп сыққан. Вообще, бүргендік, ол бүтін бүргендік жешіктер. Бында біргенге келхәк әдәбәтәк, һәр бір пещера әбәтәк, со своими туннелями, лазами, это очень прямо интересно. Біз мына любой маршрут айтам, бит это разные маршруты була. Біз мына Захитман бардық әлләнсә маршруттар бойынша йөрмек ошо спалттарда. И былтыр барганда өтә безгә әллә күп мәмрияләр килхәттә бит, и шу мәмрияләр, представляете, мына астан инеп китәһең. И выходишь таудың үстінен. Представляете, они такие тоннели там. Прикиньте, это целые города. Это очень интересно. Так что, достар, обязательно келіп көрегіз. Ошо дүргендің матурлықтарын рекомендую. Просто от души отдохнете и увидите то, что никто никогда не видел и видел только по телевизору. Келер, апкелерге. Мәйтем сөйлеп кетелі. Вообще мәйтем, как это будет происходить мәйтем. Ол айта, Илназды неме шейсен? Келебіз де, отырабыз да, ошайбыз, ішебіз де. И юл бойды концерт музыка таңлап жабыз әкірім. Концерт қарайбыз. Онда не только концерт оказывается, и Мында причем живая музыка. Адыр, вообще дискотека істейді. Менің мына ема бек зор рахмат настроением чөп кетті. Нәрсеге чөп кетті? Мына бұл бит, мына уже 15 минут назад то, что было, оно ведь кире қайтарып болмайды. Вот мына каждую минуту, каждую секунду ценить надо. Yok, мына көңілі бит рахат бит еме. Вообще ничего вернуть невозможно. Поэтому цените прямо сейчас. Каждый миг. Один раз живем. Один раз живем. Дождевик берегіде! О, просто ты яңғыр башталды! Мә кімге керек, біле! Мы бәлекегіне тұрмауды, ма? Где наши сумка? Там дождевик. Я буду винен ваши. Я вас не знаю, у нас такие. О, винен ваши, қара десек яңғыр башталды! Офигеть! Фашист конфетки юзгені бітті! Еще var mı? Var mı? Дождевик var mı? Bana ıslarsın. Ямгыр болғанын білдің? Білдім. Рахаттан. Жаңғыр мұллыққа һәм байлыққа. Достар, бұнда басанда вообще капец ямғыр, резко ғана құяш болып тұрлы, и баш резко басанда біз мына ладно бізге дождевиктар алғандар. Дождевиктар кейдік та, мына видите, мы зеленые, желтые, сиреневые, розовые, өзіңді көретін немеді. Енді сеп қыздарды қыңгейіп алды инан башы білет. Айтырқа дождевикті керек ме? Он сам как дождевик. Ой, жыттыт, ай. Вот это сплав 2024. Бүтін немені көрдік бұл спаста. Қояштыла, елділі, уықтыла, эфемілі. Пиццалар жебе бітті бар. Балықтарға еуравын. Кімге пицца? Ана, давай, пицца ашқаға. Доставка пицца келді. Доставка пицца от Фарфора. Фарфор в любое место доставит вам пиццу. Ссылку оставляю здесь. Заказывайте
получите. Спасибо. Спасибо. Сейчас подойдет. Люблю больших, люблю бомбастых, люблю больших. Неме yüzüydür bakayım. Сезон вакытында катамарда эдей башлаган. Тиги өр ягынан заводскада алып келген 120 болтай. Эгер да тиги кышкылык алдан алып койгон көзөрөк менен керекмеген вакытта алсаң, то есть никуда хама как будто деньги вроде вкладываешь, сол вакытта хаттар. Не сезон. 30 тысяч можно алып. Yok 60-70 ай. Прикиньте, доктор. Короче, если хотите сплавляться по рекам Республики Башкортостан, то кышкыгын алып коюңуз. Мына ушундай күзгүлүк кышкылык алып коюңуз 60-70 миңге алырга болот. Эгегин уже бул катамарандардын хакы көтөрүлөт 120 миңге. Представляете? До 150. До 150. Представляете, мына ошо бир гана катамаран. Офигеть, вообще кыйбатталы бите. Карайлы, Захит этел, мен ишеттим, что вообще Бурятияда бүтүн жителдер, кто живет рядом с рекой, ошо катамарандарды сатып алалар да и арендаға сдавать этилер, дұрыс му? Эми юлбуйна кетип барсаң, mesela даже айсан табып барганда, ар бир ишик алдында катамаран ята, яки машина уже әзерленип койгон немеке булар, бүт хәрәт кайда. Түрлі реклама беріп, өздеріне теге заказдар кабыл етіп, уже егерке әзірлеп жатыр, кештер дейіп. Аренда сколько примерно? Аренда 3 мың алып күніне. Аренда 3 мың? Аренда. Анда еще и плюс еще, то есть не включено сборка, разборка, доставка, забор, миски нахуй шел момент еще успеем. Ну, где-то он что меня можно за один день сплавить. 17 мың бір катамаран? Сплавиться, Бір күнге? Нифига себе, короче. Келесі жылға шивасы жақсы. Все, короче, доктор, келесі жылға мына Ильназ Татарстандан уже қыдығып кетті, Буряндарды отжимать будут. Бизнес-тарын тей, катамаранный бизнес асам тей. Коркма, да, шугенде мотор деп істейді. Ашарға алға керек, питание включено, повар включен, инструктор бар, ерге ерлайдар, концерт қоялар. Весь әдір, иші итмәға кука яшатыға Бурзянский. Иші итмәға қаптыралар. Ахинаны айтып қой, бұл игілінде акасы қаптыру, электиру екен, бай, просто тоқтаңыз да тұрайын. Мәңгіге өтіп барам, ақ иделден кетіп барам, yeşillikten өтіп барам, әкірінігіне yeşilligimдің юмығағын өтіп барам, ақ иделден кетіп барам, yeşillikten өтіп барам, әкірінігіне yeşilligimдің юмығағын өтіп барам. Bulgan şaftağına Bulgan şaftağına Matur zırvar tuğa kulmede Eşkiksiz sağ mehabetinle Uğraş bulsam yine ömürge Eşkiksiz sağ mehabetinle Yoldaş bulsam yine ömürge Достар, мына теге сплавта кетіп барғанда, елға бойдап ағып барғанда, яр бойында можно встретить вот такие маленькие магазинчики. Ана көрәгенме? Прямо фломастером язып қойғандар. Магазин деп. Представляете, фломастермен язғандар. И мына теге эштегендар неме келе Альберт, бұл неме деп материал? OSB. Тұтқандарда OSB-нан шап-шоп магазин эштегендарда. И бұнда, представляете ма, любой желающий, который проплывает на катамаранах, может закупиться прохладительными напитками и мороженными. Миләүшәнең идея тауды магазинды тақтырып ағызып алып кеткен. Короче, доктор, хочу вам рассказать историю. Оказывается, банда Буряндың ошо биз береговую линию представляете ма, кешелер уже аренда алып өткәндер, оказывается. Давно уже, но хәзер уже бында төзүләр теге всякие базалар төзүләр, стоянкалар төзүләр. Икемдер сплавляться итә, шунда килеп суыктап, отдохнуть, мунса бар, домиктар бар. Представляете ма?
И бұл береговой линия, элек дикийни, мына бір 5 лет назад, когда сплавлялись, вообще дикийни, а хәзер мына кетіп барады, представляете ма? И һәр бір береговой линияла где-то что-то строят. Представляете ма? Потому что, достар, бында приток туристов очень огромный, большой. И мына местный халық біліп қалды. Ага, ақтастырға болады бұна. Мен что мы тормозим? Дегендер, тұтқандар, весь береговой линияны арендаға алғандар. Вообще капец уже тұрды, достар. Қапылға отырды, мен туңдым просто-напросто. Короче, у нас достар обед. Мына Физалия бішірген, мына прямо безреле гречка, һәр гречка. Халып бері бірге. Гречка с мясом. Обед! Оказывается, бесплатно нығырақ асықтыра екен. Потому что куда барахым біткен? Вообще ушінім достар. Если бы знали, какой ушінім. Потому что мен суға соңдым. Для меня даже сейчас гречка самая вкусная. Потому что на самом деле я гречку не люблю. Ильнар, честно скажи, как тебе сплав? Вкусно? Йо, вообще классно. Ошады ма? Әлі ұшадымын деп впереди 15 километр. Әлі ұшайсала ебірлер алды. Біз әлі ярты жылдыла өтмелік доқтар, представляете ма? Ну, ярты елына өткенші біздің уже көпі приключение болды. Бір 10 тапқыр тоқтадық. Су кірдік рахатланып. Яңғыр да болды, құяш да болды. Вот самый сплав, да, перепадлар, вообще классно. Ты вот только я, что я, мой. Мен на самом деле нық переживать етім, етім, әр Илназарда әп келем. Мен даже Захид қайтам, етім, Захид, етім. Не осындай қонақтар келем, етім. Кипиш наводить етім. Захид қайтам, етім, Захид, етім. Сондай біздің достар келем, сондай қонақтар келем, етім. Давай, етім, хәбет, сплав ойыстырайық, деп. Уже погода өзгерді. Представляете ма, баяғы жаттырғып, яңғыр яғаштағайны, и уже мына құяш сығып кетті. Представляете ма, не слышь, погода моментально меняется, каждую секунду. Прикиньте. Tapır, min çeşkeler, min üzgeynim. Min kaydermen diyeynim. Min kaydermen diyeynim. Откуда приехали? Вот, көрдіңіз ме? Екатеринбургтан келгендар, достар. Представляете ли? Екатеринбургтан келгендар. Мусор за собой не оставляйте, только ладно. Ага. Все за собой убирайте. Бүгін табиғатынан ұқанып, ұлқам алып, дәпленіп, біздің Башқұртстанымыздың, туған жеріміздің табиғатына, осындай табиғатты біздің ата-бабалар хақлап, бізге еттіргендеріне ғұрланып, яшеудерін тілеймін, ғұрыр болудан тілеймін. Бізге ашылып еттіргендер һәм ұшыны біз өзіміздің келесі буынға тапшыруға тиіспіз. Боже, как долго, как долго думала ты, цветы все увяли, в моем сердце просто увяли. Короче, достар, біз бұнда тұқтанық стоянкаға. И представляете, мұшындай матур орында, мына ела бойынса, ела бойдап бархаға, ұшындай бәлекей гене көрген ойы бар ма, ұшындай коробочкалар тұрады. Мен башта тоже уйдам етім, что за фигня, какие-то коробочки стоят, что за непонятные коробки. Оказывается, бұлар мунсалар екен, представляете ма? Мына халық иніп көрсетеді, мына ұша инеді да, қарағыдай, мында мужиктар юын отырады. Представь, ай, мужиктар мына түгілі қасы, мына бәсе қыздар да бар. Достар, қарағыз, инегіз, мына ұша инегіз мұнсаға, представляете ма? Мына бар, неменде зур, мейес,
Бында елғаның таштарын қалғандар, ут яққандар, ташы? и ошай торбасы қанда өтті төттің бетінде, и ошай апшыты неменен, Захид неменен эшлеген? Поликарбонат деп аталады. Поликарбонат ман достар эшленген, и бында ошай рахатлап чирлейхіңде, біз парыңда, бысырағында сағарахында, югіріп барып елғаға хикірәхін. Купалмайна қажы білен бұдан несі келсе! Интернет, телеграм, ватсап, вайбер, гугл, линкер, табама. Ниришна, югама, инатлаяны заманынан қарама. Арқа қарама, бұл суперблогер. Короче, достар, все, біз келебеттік Аллаға шүкір, ұйқылақай. Да только себе арытты, блин, вообще капец. Мен вообще, конечно, қазан қонақтан 2 күнге сплавқап келемен тегенім, алар тоже арынылар. Решили ограничиться бір күнмен. Вот, келебеттік. Шүлген ташқа, достар, пункт назначения, бүгін бұнда Ялтавыз домикта, и алладыға уже Курхатам аларға шүлген таш капой пещераны енді, и все, на этом остановимся.